Біз осы жолы бизнестегі партнерім, әрі сіңілім Нұргүл ханым екеуміз статус шауып бірге автокөлік иеленіп отырмыз. Негізі осы бизнесті бастаған кезде біз бірге платиновый менеджер статусын жауып, бір күні айфонымызды қолымыз қалғанбыз компаниядан сыйлыққа. Одан кейін вип-директорды да бірдей уақытта жаптық. Енді шамамен арасы ұзақ емес. Енді міне Алланың қалауымен өзі сондай бір келтіріп тұр. Бірге автокөлік алдық. Өте қуаныштымыз. Сосын екеуміздің автокөлігіміз Камри 70-75 бір-біріне ұқсайды. Бұл біздің ерекшелігіміз деп өзім солай есептейміз. Мысалы, мен өзім бұл компанияда жұмыс жасалмасам, ол бұрынғы педагогика саласындағы жұмысымда жасап жүрген болсам, қазіргі таңда мен оны салоннан сатып ала алмас едім. Ал Mary Hills компаниясында бір қызықты жұмыс, команданы жетелеу алға, табыс жолын көрсету, неше түрлі достар табу, қызықты, әр күн бір-біріне ұқсамайтын өте ерекше күндерді өткізе жүріп, осындай Камри 70 салоннан алып отырмыз. Сонда мен өзім қазір ойлаймын, Камри 70 маған $100 плюс еңбек, басқа ақша қоспаппын, $100 плюс еңбек тем болады Камри 70. Мен өзім Мэрин Хелсқа келгелі балаларыма көп көңіл бөле бастадым. Жалпы MLM бизнесте Мэрин Хелсқа дейін ровно 5 жыл басқа компанияда жұмыс істедім. Бірақ мен сол 5 жылда балаларымның қасында көп бола алмадым. Тіпті олар демалысқа барғанда, шет мемлекетке демалуға кеткенде, қаланың ішінде демалғанда да ол балаларым әкесімен бірге баратын. Өйткені менің қолым тимейтін. Осы Mary Hills-қа келгелі мен өзімді қатты бақытты сезінемін, өйткені мен балаларымның қасындамын.